Қытайда Қазақстан экономикасын зерттеу орталығы ашылды. Ханчжоу қаласындағы Чжэцзян қаржы және экономика университетінің қабырғасынан ашылған мекеме Астана халықаралық қаржы орталығымен әріптестік байланысты арттыру бағытында жұмыс істемек. Атап айтсақ, құнды қағаз нарығын дамыту және нақты бағдарламалар жоспарлаумен айналысады. Сонымен қатар екі ел арасындағы ғылыми-техникалық ынтымақтастықты арттыру, цифрлы экономика саласындағы бірлескен жобалар, блокчейн технологиясы, электронды сауда саттықты дамытуға да күш салғалы отыр. Бұл Қытай елінде ашылған Бейжің, Шанхай, Дальян, Сиань қалаларынан кейінгі 5-ші орталық. Сол жолдау аясында елбасы Қазақстандағы жоғары білімді жаңа сапаға көтеруге, Қазақстандағы университетті іріктеуге, сонымен қатар әлемнің биік-биік ғылыми зерттеу орталықтарын және университеттермен түйістіру туралы үлкен тапсырма қойды. Чжэцзян қаржы экономикалық университеті Қытайда 211 бағдарламасына кіретін ең басты 100 университеттердің біреуі.